Оралда жолдың жаяу жүргіншілер өтетін тұсында жарық шамдары орнатыла бастады. Мұндағы мақсат түнгі мезгілде жолаушылардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Қазір қалада жүргіншілерге арналған 500-ге тарта жол бар екен, бірақ басым бөлігінде жарық мүлде жоқ. Өзекті мәселе халық қатысатын бюджет бағдарламасы аясында шешімін таппақ. Өңірдегі әріптесім Талғат Серікқалиұлы жалғастырады. Жарықпен мүлде қамтылмаған қараңғы көшелер көп. Бұдан бірінші кезекте жаяулар зардап шегеді. Көліктегілерге де оңай емес. Әсіресе көктем мен күз айларында қиын. Қазір мектеп пен балабақшалар аумағына мынадай диодты жарық шамдары қойылып жатыр. Осындай пешеход көбейсін. Көрініп тұрады да жаңағы водительдерге де көрінеді ғой, жарық болып тұрады. Осындай қараңғыда балдармен келе жатқанда мен жерде мектеп негізі осы жер жақсы. Енді осындай қаланың ішінде осылай көп болса, ол деген енді бір талай не болатын сияқты, жаңа безопасностьқа пайдалы болады енді. Қала бойынша жаяу жүргіншілерге арналған 500-ге жуық жол өтпесінің басым бөлігінде жарық шамы жоқ. Қала билігі өзекті мәселені халық қатысатын бюджет бағдарламасы аясында шешпек ниетте. 184 жерде диодты жарық шамын орнату жұмыстары жүріп жатыр. Бұл мақсатқа бюджеттен 76 миллион теңге бөлінді. Жарық шамдармен бірінші кезекте ескі әуежай, екінші жұмысшы кенті, құрылысшы шағын ауданы мен қаланың орталық көшелері қамтылады. Жол таңбаларына жарық жақсы түссе, апатты оқиғаларда азаяды дейді тәртіп сақшылары. Мәселен, жарықпен жеткілікті қамтылмаған Айтқұлық көшесінде жол көлік апаты жиі тіркеледі екен. Жалпы жыл басынан бері облыс аумағында 100-ден аса жаяу жүргіншіні көлік қағып, 11 өңір тұрғыны мерт болған. Талғат Серікқалиұлы, Қанат Махмұтов, Елдар Аюпов, Орал, хабар 24.